Қайырлы күн, каналыма қош келдіңіз. Панкреатит – бұл ұйқы безінің қабынуы. Бұл аурумен ауыратындардың негізгі бөлігі майлы тамақ, алкогольді көп пайдаланушылар, тамақты көп жеушілер. Арнайы өршітетін факторлардың әсерінен ұйқы безінде плателиттік ферменттер белсенді бөлінеді. Салдарынан қабыну процесі пайда болады. Себептері: өт жолының аурулары, 12 ішек, ұлтабар аурулары, тамырлардың склерозы, қант диабеті, гипертония, жүктілік, алкогольдан, тағамнан, химиялық улану, кейбір дәрі-дәрмектердің кері әсері, артық тамақтану, тойып жеу, ұйқы бездерінің жарақаты, іштің жарақаты, инфекциялық аурулар, ағзадағы аллергия, генетикалық бейімділік, алкогольді тұтыну. Ұйқы безі ағзаның кішкентай мүшесі, алайда ол ағзадағы маңызды функцияларды атқарады. Соның бірі ас қорытатын ферменттердің бөлуі мен инсулиннің бөлуі. Инсулиннің бөлінуі бұзылған жағдайда қант диабеті ауруы пайда болады. Өткір панкреатиттің симптомдары қатты уланудың симптомдарына ұқсайды. Қабыну кезінде ұйқы безі бөлетін ферменттер ұйқы безінде немесе түтікшелерінде тұрып қалады. Бұл безді зақымдайды, қанға түскен жағдайда жалпы улану симптомын туғызады. Ауырсыну панкреатиттегі ең айқын симптом. Науқас ауырсынуды бұрап немесе сыздап ауырту сияқты сипаттайды. Уақытылы медициналық көмек көрсетіліп, ауырсынуды баспаса, науқаста ауырсыну шоғы пайда болуы мүмкін. Ауырсыну асқазан ортасында, оң жақ қабырға астында болады. Ұйқы безінің зақымданған орны ауырсынады. Ұйқы безі түгел зақымданған болса, толығымен ауырады. Дене қызуының көтерілуімен қан қысымының ауытқуы, бет түсінің өзгеруі. Бастапқыда бет терісінің түсі бозғылт тартады, кейіннен сұр жасыл түске өзгереді. Ықылық, жүрек айну, сонымен қатар ауыз кебу, кекіру симптомдары да мазалайды. Құсу. Панкреатит кезінде құсқанда науқас өзін жеңіл сезінбейді. Іштің өтуі немесе қатуы. Панкреатит кезінде нәжіс, көбікті, иісі сасық келеді. Қорытылмаған тамақтардың бөліктері кездеседі. Құсқанда жеген тамақтар шығады. Артынан ұлтабардағы өтті құсады. Алайда керісінше де болады. Іштің қатуы, кебуі, іш бұлшық етінің қатаюы сияқты симптомдар өткір панкреатиттің бастапқы белгілері саналады. Ентігу. Науқасты үздіксіз ентігу. Жабысқақ тер мазалайды. Тілге сары кілегей қонады. Іш терісінің түсі өзгеруі, терінің, көздің ағының сарғаюы болады. Емдеу. Өткір панкреатит қауіпті ауру саналады. Сол себепті ауруды стационарда дәрігер бақылауында емдейді. Панкреатитке күдік туған жағдайда жылдам жедел жәрдемді шақыруы тиіс. Жедел жәрдем келгенше науқастың ішіне мұздай нәрсе қояды, ношпа, папаверин дәрілерін ішіп, ас ауқат жемей, төсек режимде жатады. Стационарда дәрі-дәрмектер алады, алайда дәрі-дәрмек көмектеспеген жағдайда немесе деструктивті панкреатитте, сонымен қатар құрсақ қуысының қабынуында хирургиялық ем қолданылады. Профилактикасына келсем, темекі, алкогольден бас тарту, емдік дене шынықтыру, массаж, тойып тамақтанбау, кофеден бас тарту, қара жасұнықты азық-түліктер, қырыққабат, қызылша, сәбіз сияқты көкөністерді қайнатып не бұқтырып жеу көрсетіледі. Ақпарат ұнады деген ойдамын. Тағы да қандай ақпараттар күтесіздер, пікір қалдыра кетіңіздер.